мен шашымыздағы байлаушты алып тастайтын кез келді. Шаштарыңызды ретке келтіріп, айнаға өзіңізге қараңызшы. Қандай болып көрінесіз? 10 жасқа жасырақ. Өзіңіздің көршіңіздің терісі туралы бір ғана шынайы қошемет сөз айту үшін мен сіздердің әрқайсыңызға 10-20 секунд берем. Сенің терің жарқырап тұр. Сенің де. Қошемет сөздер қашанда біздің көңіл күйімізді көтереді, солай ғой. Ал мен үшін ең жағымды қошеметтеріңіз бұл Oriflame өнімдерінен алған әсерлеріңіз жайында достарыңыз бен таныстарыңызға айтып беріңіз. Ондай әрекеттеріңізді мен әрқашан достық ұсыныс деп атаймын. Егер сіздер өнімдерді достарыңызға алуға кеңес беретін болсаңыздар, онда бүгінгі Анна сияқты сіздерді сыйлық ала аласыздар. Соңында сіздермен бір ойын ойнағым келеді. Сонымен көзімізді жұмып, салтанатты мерекеге киіп баратын киімімізді елестеп көрейікші. Сіздердің барлық киімдер жайында ойлағандарыңызды қалайым. Әшекейлеріңіз, аяқ киіміңіз, сөмкеңіз жайында. Осы бейне сізге қандай сомаға түскенін ойлаңыздаршы. 100 евро. 150 евро. 200 евро. Әлде одан да көп пе? Енді көзіңізді ашуыңызға болады. Сіздердің әрқайсыңыз сол бейнеге аз ақша жұмсамағандарыңызға сенімдімін. Ол киімді тағы да қай кезде киюді жоспарлайсыз? Ол енді бір жыл бойы шкафыңызда ілініп тұратын шығар. Ал теріге күтім күнделікті жасау қажет. Адамдар ең бірінші кезекте не нәрсеге көңіл бөледі? Бетке, теріге. Дұрыс. Міне, дәл сондықтан да теріге күтім жасауға жұмсалатын инвестиция бұл өзіңе жұмсалған ең бір өтелген инвестиция бола алады. Сіздерге бүгінгі сессия үшін алғысымды білдірем. Енді жекелеген кеңес берудің уақыты келді. Кім асығып отыр? Жоқ па? Өте жақсы, онда біз сізден бастайық Анна. Қазір аздаған салқын сусын ішіп алайық. Ал мен сізге бірнеше минуттан кейін оралам. Жақсы ма? Рахмет. Рахмет.